Бүгін Нұр Отан партиясының облыстық филиалында қоғамдық қабылдау өтті. Кедергісіз келешек жобасы аясында мүмкіндігі шектеулі балалардың ата-аналары өздерін толғандырған мәселелер бойынша жауап алды. Қазіргі таңда мүмкіндігі шектеулі балаларды қоғамға бейімдеу басты мәселелердің бірі. Бұл ретте жетекші партия осындай қабылдаулар арқылы түйткілдің тиімді шешілуін қамтамасыз етіп келеді. Қоғамдық қабылдау аясында облыстық және қалалық жұмыспен қамтуды үйлестіру басқармасының мамандары да түрлі әлеуметтік мәселелер бойынша тұрғындарға кеңес берді. Сондай-ақ мектепке жол акциясының аясында бірқатар балаға мектеп формалары мен оқу құралдары табысталды. Бүгінгі шарамызда осы мәселеге арналып отыр. Бірыңғай қабылдау күні бұл тек облыстық филиалда емес, ауданның барлық филиалдарында өтіп отыр. Осы қорытындысы бойынша нәтижесін орталық аппаратқа береміз.